Президент Дональд Трамп АКШ Израильге Голан бийктиги мойындоо туралы өкүмгө кол койду дейт. Израилдиктер 1967 жылы бул аумакта 6 күнгө созулган шайкаста басып алган эт. Эртеректе бул аумак Сирияга тиесилүү эле. Бириккен Улуттар Уюму Израилдин бул чечимин мойындамай отур. Мен бүгін тарихи шешімді қабылдадым. Бұл қадам арқылы Израиль өзін қорғап, ұлттық қорғанышын күшейте алады. Голан биіктігінің қасында 30 израильдік ауыл аймақ орналасқан. Ол жерде 20 мыңға жуық адам өмір сүреді. Бұл шешім өңірдің гүлденуіне өз әсерін тигізеді. Ол дамып, Голан биіктігі де дами түсетіндігі сөзсіз. Біз бұны соңғы 5-10 жылда бақылап келе жатырмыз. Ресейлік тарап болса, Голан биіктігі Сирияға тиесілі дейді. Түркия болса, АКШ-тың шешімін Біріккен Ұлттар Ұйымында сарапқа салатынын да мәлімдеді. Ал Сирияның билігі болса, Трамптың шешімі елдің тәуелсіздігіне қол соғу деп пайымдап отыр. Тарихи құжатқа қол қоймастан бұрын Израиль Хамас қылмыстық тобына шабуыл жасап, сектор газ аймағына да шабуыл ұйымдастырғанды. Аталмыш снаряд Мишмерет ауыл аймағына жергілікті үйге түскен салдарынан 7 адам түрлі дене жарақатын алды. Жарақаттанғандардың 3-і бала көрінеді. Сол себепті Израильдің үкімет басшысы Вашингтонға сапарын қысқартуына тура келді. Кеше газдан Израильге ракетаны ұшырды. Ол Тель-Авивтің солтүстігіндегі тұрғын үйге түсті. 7 адам жарақат алды. Олардың қатарында балалар да бар. Абырой болғанда ешкім қаза таппады. Израиль мұндайға шыдас бермейді. Бұдан кейін Израильдің әуе күштері сектор газға да шабуыл жасады. Олар шабуыл жасаған кеңселердің бірі Хамастың лидері мен оның әскери барлау қызметінің кеңсесі де бар еді. Қаза тапқан жандар туралы ақпарат жоқ, алайда бірнеше адам зардап шеккендігі туралы айтылып жатыр. Британдық Тереза Мэй көп айдан бері Брекситтің сауалында басты тұлғаға айналған. Азаматтардың басым көпшілігі саясаткердің қаншалықты өзінің киімдеріне ұқыптылықпен қарайтындығын елемейтінде секілді. Леопардтық аяқ киім, ашық қызыл түсті костюм, шарф пен жауқазындар 2017 жылы Ұлыбритания Еурокеңестің құрамынан шығу туралы референдум ұйымдастырғаннан кейін Мэйдің көшірмесі Лондондағы Мадам Тюссе мұражайында пайда болды. Сән саласының мамандары Мэй ханым қанық түсті боялған шалбар мен белдемшені таңдайтын айтып отыр. Оның керемет костюмдерін аяқ киімі мен үлкен моншақтары айшықтай түседі екен. Салқын күндері премьер қалың пәлте мен қанық түсті шарфтарды таңдайтын көрінеді. Алайда Мэй бірнеше қайтара бір киімді киюді әдетке айналдырғандай. Мәселен, мына ашық көк түсті костюмді Джемери Корбинмен кездесуіне кисе, сондай ақ Дональд Туск пен Брюссельде кездескен тұста да осы костюмді киген екен. Сонымен қатар Мэй Даунинг-стриттегі резиденциясында да көптеген адамды қабылдайды. Ол корольдік отбасының мүшелерін, дипломаттар мен үкімет басшыларын қабылдап жатады. Американдық Vogue журналының бөлімшелері Мэйдің фотосуреттерін жиі басып шығарады. Бір кездері оның киімілігін сынағандар да табылып жатты. Мәселен, саясаткерлер оның құны $1200 болатын былғарыдан тігілген шалбарын сынаған еді. Ол бұл киіммен британдық журналға сұхбат беру кезінде киіп келген болатын. Сол кезде Тереза Мэйге қымбат киім киюге деген көзқарасы қандай деген сауалдар да жолданған болатын. Жаппай жарықтан ажырау Венесуэланы есеңгіретіп жіберді. 25 штаттың 16-сы және Каракастың шығысы мен орталығы электр жарығынсыз қалды. Елдің тіпті басты әуежайы да қараңғы түнекте қалды. Елдің астанасында қаланың іргесіне қатынайтын электр отарбалар істен шығып, бағдаршамдар сөніп, ұялы байланыс жұмыс жасамай қалды. Сондай-ақ метрополитен де істен шыққан еді. Біздер Чакауа станциясына жақындаған кезде жарық сөніп қалды. Біздер туннель арқылы жаяу жүрдік. Ол жер өте лас, мен қорқып қалдым. Ертеректе мұндай болмайтын еді. Бұл бірінші рет болып отырған оқиға. Алайда біздер не істей аламыз? Социалистік билік жарықтың сөнгендігіне ақыштығын әләді. Электр жарығымен қамту жүйесіне кибер шабуыл жасалыпты мыс. Алайда көптеген венесуэлықтар
мұндай тұржырымға сенбейді. Олар жарық тозығы жеткен инфраструктурның салдарынан сөніп қалды дегенде айтады. Ақшасы көп елде мұндай жағдай орын алмайды. Біздер аштықтан көз жұмып жатырмыз. Біздерде ештеңе жоқ, ешқандай қызмет жұмыс жасамайды. Бұл ел банкротқа ұшырады. Барлық ақша қолды болды. Венесуэланың ақпарат министрлігі жарық жүйесі біртіндеп қалпына келіп жатыр деген ақпаратпен бөлісті. Мұндай жағдай бір айда екінші рет қайталанып отыр. Алғашқы рет жарық 7 наурызда сөніп қалған болатын ол кезде. Гури ГЭС-інде олқылық орын алғанда сол кезде 23 штат бір апта жарықсыз қалған еді. Николас Мадуро жарықтың сөнуі ақштың билігінің салдарынан сөніп қалды деп те мәлімдеме жасағанда. Кейін ол бұған оның қарсыласы Хуан Гуайдоны айыптаған болатын. Венесуэлалықтар 6 жыл қатарынан экономикалық тоқырауды бастан кешіп жатыр. Елдің аумағында негізгі тауарлар мен дәрі-дәрмек тапшы. 3 миллионнан астам адам шекара асып кеткен. Йеменнің 8 жасар тұрғыны әуе шабуылдарының кесірінен жанарынан жарақат алды. Аталмыш шабуылдарды Сауд Арабиясының басшысын қолдаған коалиция ұйымдастырып жатыр. Ұшақтар кешкісін шабуыл жасады. Мен есімді жоғалтып алдым. Кейін мені ауруханаға жедел жәрдем алып келген. Save the Children, яғни балаларды құтқарайық деген үкіметтік емес ұйымы Йемендегі шабуылдардан 217 бала зардап шеккендігін айтады. Қазіргі таңда аталмыш ұйым Валидтің отбасына көмектесетіндіктерін де жеткізді. Олар отаның құнын төлеп бермек. Валид үнемі басы ауыратындығына шағымданады. Отадан кейін оның көзінің қысымы көтеріліп кеткен. Көзінде сұйықтық жиналып қалған. Оны алып тастау үшін тағы да ота жасау керек. Алайда ол өте қауіпті. Дәрігер отадан кейін балам 50% көрмей қалуы мүмкін дегенді де айтады. 2018 жылдың 9 тамызында коалиция Йемендік Дахьян қаласына әуе шабуылын ұйымдастырды. Бір ракета автобусқа түсіп, салдарынан 40 бала қаза тапқан еді. 10 шақты адам түрлі дене жарақатын алған. Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы шұғыл түрде тәуелсіз тергеу жұмыстарын жүргізуге тапсырды. Персиялық жағалаудың елдері бірігіп 2015 жылдан бастап Йеменді шабуылдап келе жатыр. Олар 2014 жылы халықаралық деңгейде қабылданған үкіметті қалпына келтіруді көздейді. Ал халықаралық үкіметті Астанадан повстанцылық хусейттер қуып шыққан еді. Ал хусейттерді өз кезегінде Иран қолдайды. Иранның оңтүстігіндегі селден 18 адам қаза болды. 100-ден астамы зардап шекті. Бұл ақпаратты ирандық бұқаралық ақпарат құралдар өкілдері беріп отыр. Мемлекеттік телекөрсетілімдер хабарлағандай, қаза болғандардың көпшілігі су ағынын телефондарына түсіргісі келген. Ирандағы су басу құбылыстары қатты жауын салдарынан 19 наурыз күні басталған еді. Алғашқы болып Голестан мен Мазандаран ауылдары зардап шекті. Ол жақта 5 адам көз жұмып, 56 мыңнан астам адам зардап шеккен. Бүгінде қауіпті аймақта 31 ауылдың 26-сы тұр. Қауіп жайында хабарландыру таратылды. Өзендер тасып, көшкіндер үйлерді қопарып, жолдарды бөгеп тастаған. Ауылдағы адамдар оқшаулануда. Фарс провинциясының әкімшілік орталығы Шираз қаласында ерекше қиын жағдай тіркелді. Ол толықтай оқшауланған. Халыққа көмектесу үшін әскер тартылды. Сел жайлы қауіп Тегеран қаласына да таратылды. Еске сала кетейік, өткен жылы Ирандағы Батыс Әзербайжан провинциясын су басып, нәтижесінде 30 шақты адам қаза болған. Француздық Ален Роберт тағы бір мәрте зәулім ғимарат төбесінен байқалды. Бұл жолы ол 185 метрлік Тур Тивуан кеңсесін бағындырды. Ол Париждің шетіндегі Дефанс іскерлік ауданында орналасқан. Бұл бағындыруды француздық өрмекші адам Париждегі Құдай Ана соборына арнады. Өзінің әрекетімен ол көне шіркеудің жөндеу жұмыстарына 100 миллион евродан астам қаражат қажет екендігіне назар аудартқысы келді. Жарға өрмелеушінің демеушілері 5000 евро көлемінде салым салды. Мен көмек қолын созғым келді. Егер көп адам осылай жасаса, меніңше 150 миллион евроны жинау қиынға соқпайды. Ірі компаниялар қомақты қаржы бөле алады.
француздың өрмелеуін ондаған халық бақылады. Бұл ғимаратты ол 4-ші рет биліктің рұқсатынсыз бағындыруда. Көп кешіктірмей полиция қызметі оны тұтқындады. Париж Құдай Анасының соборы 1163-1345 жылдары құрылған. Бұл Париждің ең танымал жерлерінің бірі. Жыл сайын мұнда 14 миллион адам болады. Бүгінде собордың төбесі жөндеуді қажет етуде. Ален Робер 100-ден астам зәулім ғимараттарды бағындырған. Олардың ішінде Сан-Францискодағы алтын қақпалар көпірі, Дубайдағы Бурдж-Халифа мен Тайваньдағы Тайбэй 101 бар. Мексикандық археологтар сенсациялық олжаға кенелді. Мехико орталығындағы Темпло Майордағы қазба жұмыстары барысында олар ацтектердің бай құрбандықтары бар молаға кезіккен. Қалымдар бұның ацтек императорына тиесілі көрекендігіне үміттенеді. Коллегас миос, Мезоамериканың өзге бөліктерінде еңбектенген әріптестерім Сапотек, Майя мен Мештектердің патшаларының молаларын тапқан. Алайда біздер ешқашан ацтектер императорының жерленген жеріне кезікпедік. Бұл құрбандықтар 500 жыл бұрын шалынған, олардың ішінде әскерилерше кейіндірген ягуардың қаңқасы бар. Бұдан өзге бағалы бұйымдар да табылыпты. Біздер алғаш рет алтын беттен көптеген бұйымдарға кезіктік. Меніңше тереңірек қазсақ алтыннан бөлек нефрит, обсидиан, шақпақтас пен көгілдір ақыққа да кезігуіміз мүмкін. Молада сонымен қатар маржандар, қызғылт қалбағай мен бақалшықтар табылған. Бұдан өзге құрбандыққа шалынған кішкентай баланың қалдықтары табылған. Ол ацтектердің күн мен соғыс құдайы Уицилопочтли секілді киінген. Бәлкім біздер қаруланған ягуар әскердің жұмбағын табамыз. Оның Уицилопочтли құдайына не қатысы бар? Оны көмкерген маржандардың қалын қабатын алған соң білетін боламыз. Археологтар моланың тек 1/10 бөлігін ғана қазды. Жұмысты аяқтауға бірнеше ай жұмсалмақ. Темпло Майор, Теночтитлан, ацтектер мемлекет қаласының діни ғимараттар кешені. Оның негізі 1325 жылы қазіргі Мехиконың орнында қаланған. 200 жылдан соң кешеннің басым бөлігін испандықтар жойып тастаған. Альдабра әлемдегі ең ірі маржан атолларының бірі. Ол Сейшел аралдарының астанасы Виктория қаласынан 1100 шақырым жерде орналасқан. Оның шалғайлығы соншалық, ғалымдар оның ормандарын заманауи тропиктік рифтердің эталонына балайды. Нектон экспедициясы аясында Ocean Zephyr кемесінің бортындағы зерттеушілер бұл жерді бір аптадан бастап зерттеуде. Олар Альдабраның экожүйесін зерттеп, мұхиттың түрлі қабаттары өзара қалай әрекеттесетіні жайлы білгісі келді. Мұхит түбінде тіршілік ететін жануарлар тым бөлек. Біз оларды сүңгу барысында байқадық. Әртүрлі болса да байланысты болып келеді. Отыз метрлік тереңдікте балықтар мен маржандардың басым бөлігі мекен етеді. Әрі қарай тірі ағзалар саны азая береді. Қалымдардың сөзінше, бұл жерде олар жыртқыш акулаларды байқаған. Десек те, олардың мұндағы теңіз жыртқыштарының қарапайым балықтар секілді көп екендігі таңғалдыруда. Олар бұған қандай фактор әсер ететінін білу үшін зерттеме жүргізуді жоспарлап отыр. Бұл мұндағы қоректік пирамиданың ерекше екендігін білдіреді. Біз оны түсінгіміз келеді. Альдабра ЮНЕСКО-ның табиғи мұралар тізіміне 1982 жылдан бері енген. Бұл уақытта теңіз әлемі ауқымды балық аулаудан кейін қалпына келді. Жиылған мәліметті ғалымдар бірнеше жыл бойы саралайды.